İçin
Sop kusul bulun akşam ne? Can aksula bir islap yanlar etmen bulun akşam ne? Assalam de başlayım ben. Sop kusul bulun akşam ne? Can aksula bir islap yanlar etmen bulun akşam ne? Can aksu minin yizam. Gülde gerge yaraşkan. Etrafı bağ mı bostan? Kökle minin asuram. Can aksu minin yizam. Gülde gerge yaraşkan. Etrafı bağ mı bostan? Kökle minin asuram. İgiz igiz dağları kankili işken bağları. İgiz igiz dağları kank yuğan bağları. Sız sayrap duğan östenleri ak gümül cemzutları. Sız sayrap duğan östenleri ak gümül cemzutları. Çon ak su minin yizam gülde gerge yaraşkan. Çon ak su minin yizam gülde gerge yaraşkan. Etrafı bağ mı bostan kökle minin asuram. Etrafı bağ mı bostan kökle minin asuram. Я доктор медицинских наук,
Karamet Borginova, kendisini. Yanımızda varımızda polkovnik Kırçoğ dolcusuna zanimasıklan Средне-Азиатский военный округ замначальник тыл боп шыган Нариман Абдрахман отурду. Яны бир инимиз бар, полковник Абдыршит Кадыров. Чеесники, полковник. Яны бир генералдарыбыз бар. Обосуна Мырзахмет Ушур. Яны бир меценат инимиз бар. Ошо 30 жыл болду мен билдигиним. Ахсу десе, бүткөн Tapkan çevirdim yine çoğsa 50 procent sen kadar okuda 30 procent in baktın. Erşem Şemşidinov. Bugün bizim limanda Çumaksan'ın cigitleşi Turgan Muhammedov. Şunda Zirak yolladın kepti. Yani bir mihmirimiz Obasın Vakfı'nın Çumaksan atağlı Hocak Mesel Vakas Sunamdiki Mektep'in direktörü Aziz Derayev. Yeni bir Çumas'taki zam yetmişi Musacan Femilan not kapma, kapılmasın. Değil bu, değil. Başta Memon'la kim oturup bu? Hürmetli Kürtaş'la bugün biz artist hanıma Mümkünçülük barca özümüzün jutudun çakırdık. Yaşı oldu bugün bizim nimimizge nimim kaldı. Tepesül. Çoluşu kişikin keçikli olan nimimiz var. Kudayın borsa, minnet olsa yaşı oynak, yaşı demek keçimlerin anlamadığı sorgan bunları. Endik söz ne? Ben Osman Can, Ubol Kudere, bu bizim şehirlik medeniyet merkezi, Uzur medeniyet merkezindeki yeni boğan Председателе олар калды Абдуллам ошоп кайтып болган экен болган ошону бир сөз берем. Ассаламу алейкум, урматтуу кадрлык жолдоштор. Бүгүнкү чоң мурат деген дамыларга табылган жолдоштор. Мен чын жүрөктөн аларды табриктейм. Албетте бүгүн мен найти хушал хурсан болду. Баштак сорунга кудар жылмак найти тест найти оңой эмес. Бүгүнкү ушул уюштурушуларга мен көп рахмат айткым келди. Эми үчүн де сага мен жана тагала хаммыбыз өзүбүздүккө асууда чыккан жолдошлор бирибизге узак бол деп көрүшмөгөн нургун жаштар бирибизге толмаган. Бүгүн мен эң биринчиден ушул тоңуш отуруш болуш керек. Әрмісі мәшәк теген жылғалар, жан көйерді өзімізді вәтініміз, өзімізді асуымыз, өзімізді үйғарайды мәшәді кейін отыр отырды. Мен бүгін айты қошал, шекенчеді қарсы десала, бізді ке асу дәресі де, үзәлі ясынысыда, мен бүгін бір мапсайты қам көзсам, әлі шекенчеді шығаған кемода, шығады бізді ке үйғарайды әмге қалқызы, 2200 тонна бұқтайны шықайынан айып өтістіп, Uyghur ayı boyunca birinci orun ağandı. Şuna kadar bir daha kitap koysa. Bana bugün Mesut Otağala başı örgütlük aklımızdaki aklımız andırımızın dışı erlendirip oturdu. Ben şu vaxta karam yedim ki yaşlı kanalda dedik ama soğuş tükendik ki yerlerimizde, jutumuzda kandak ömüm dedi, kandak birlik dedi, kandak işle okatla olmasa hemisi bir de dakamda şu işlerle okatla okatla. Kiyik vaxta biz özümüzde kişiden jutur koyduk. Kuşteken tasın sebep insanlar, ben de zamanı şurada bu an bol sıkırak, ikinci de gözümü sebep bol sıkırak, mesela çoğun yerde dışına baktılar diye. Bu da neymiş ki insanlar, biz Allah'a yaşsın isteyen, bu iş yaptığım ayda, biz Uygur Ayı'nın bir gegen, çoğun asıl verip, başta çoğun bir zırhlarda götürecek, gözümüzdeki şerlik, benden herkizdeki işlerini başlayıp ilan kılaş, ikinci gözümüzdeki bir sorunları var diye, yaşı gözümüzdeki tuhaf yurtta, yetkileri de bağlam diyordu. Şöyle de basam ki şimdiden Nurgun kamçılıkla bizdeki aksudu bak ya. En birinci kamçılıkla o kasut insanla bayağı bizdeki özümüzdeki bir tane mektubimiz Sabahkan Sıkoca Mütakabı'daki Edin Amir'deki bir klas bizi yukur bandarı yokken yaşımına ağır kaldı. Üzerler yaksın insanımız çoğunluğa oturdu.
Совет вақтыда 6-7 ұйғыр класстар болса, жерде бір ұйғыр класы, бір орыс класы болатын еді. Қандай жақсы заманға келді. Ал мына қазір болса, бір класты топтамасаң, мына мұшы мәселеге алғыдан кейін мұшы бала ұйыстырып, мәшрап құрып, әсіп өзіміздікі бала арқысында бір класы ара нечілі тұр. Шын үшін мен бүгін мәселеді мәді өттім сұрақты. Бүгін мына не инсан ақырымыз бала әдеріміз бар, сыңылға илла бар, өзіндікі қызметіне көрсеткен, әмбігіне көрсеткен қолды бар, өзіміз кішкене ашақтарға көз қарсып қояды. Ең бірінші қасы десеңлар, ашу мәрім тараппен, ана тіл тараппен сала қалсақ, біздегі келешегіміз бар. Әді оның үсті біз ала жақсы қылса, бүгінгі сорын мәді жақсы уақыты болып отыр ол қасы десеңлар, үш күн айтылар, біз мұстақылық күні Қазақстан екен өткіздік. Мана 28 жыл болды, мұш Қазақстанда біз асылымыз ұмыт жоқ. Мұш ондағылар әміміз өзіміздікі орны таптық. Өзіміздікі үшті қызметіміз бар. Мана яқтай етік кәтті, мана өзіміздікі ақсудылар, доктор, военных наук, доктор медицинский наук, полковниктарымыз бар. Қазір болса біздің Қазақстанда өзіміздің бірді-бір вице-министрін бастыра бақыра еді. Бірді-бір генералымыз бар. Оны да атық кем керек. Бірінші бір қылға оқытамыз, біз өші үкіметті қолап қайтлап, өзімізді келесекті баланы әуетләне, яқсы оқымызды қылып, алымдық білімдетіліп, ана тіл үміттіға біз сөй оланымызымыз керек. Бана оның үстіге жаңа яқсы білісіне бүгін күн нәйті яқсы қоршалық болатыды, айлымызды чоң бәріміз кеп атыды, еңізді да атыды. Еңізді да бүгінгі бұл күнна, әді жылының ақысына нәтесі шыққан күнде бес атлайдан келді. Ол не мәді саңлар, бүгін мана жегіт башлары, мәшәтті бүгінгі өрістіғала, өздерінке нәтесіне бүгін мана өткіз ғатып қуатылды, нәйті чоң дәрежінен жұлатылды. Әді оның өзі вақтылар тұрына аластым, әді мен шәрлік мәдәндерді сайлым бүгін 10 ай болып қалды. Бұзаға яқшылысына біздің шәрлік мәдәндер кізі 89 жылы 13 октябрьде құрылған дейдіке, оның құрылған үстіне қолап қуат деген біздеке ұғырайынеке, өзіміздеке, ақсынеке ең бірінші Садақбасы Қожа Ахметаға болған кер. Оның үсті Зия Сәмәді, Құдыс Қожа Мәрпіна шынақ ұлық алымла біздеке язғышылар үсті тұған дейді. Мана шыларының құрылған мәдәдет мәркізіне шәрдекені біз ел сайлығаны шынды дауымыстырып атымыз. Мана дауымыстығанда біз сайлығанды әлешке правен әзәлір дейді. Мән бүгін айын құрсал-құрсал сіләрі тоғыстырып кетанға. Мана елім тұрған Кейман Нұрахмын яқшызарға дейді. Біздеке язғышы, язғышы біздеке алмұтынеке, күтіпатынеке әзәсі. Мана өзәмінеке зам. Ишкенші де мана сол тарапта ең яш балымыз Шарипі Храмеджәдер өзіміздікі ақсынеке, мана келетчігі ба балымыз біздікі шәйлік мәдәмәр біздікі зам тарапының бөліміне башқұр кеуады. Бұл ма бенеке замын. Ба айлы болса біздікі пролей нәзәсіз. Үшін жүрі бәр қысқышамды шәйлік мәдәмәр өзіңлар яқсы білісілі. Мұшы екінарда біз 30 жылық тойны чоң дәрежеді біз нишалындық. Бәшеді ба қатнашқалар, отағалар. Шәйлі біз өзіміз мұшы 30 жылықны бір чоң дәрежеде, чоң бір мәдәнетлік өткізайдып, шо мәдәнет тараптан өзімізді көрсеттік. Ол қасы десеңлар, бәсе шыққан фотомонтажланы қылдық. Оның үстіге біз кішкене қысқаша киноларды көрсеттік 15 минутта. Шо 15 минут ішінде біз 89 құрылғанның мұшы сыйлығыша қанақ әкелешілген, қанақ сыланылған, қанақ оқатланылған сыланы әрісі біз көрсеттік шыққанды. Оның үстіге біз әмі аяқшылысына 30 жыл деген оңай уақыт емес. Қазы мәшәт отаған яшылаға шо мемлекетіміз әлемден болғақта балымыз дүния деген болса, мәне 28 жас шықыртты мұш отаған балымыз айылы болып балда тегіп мәшәт отырғады. Шын үшін біз әшәді әсіқті қасында өзіміздегі шәрлік мәдә мәркізін кішкене бір соғыланы тәйілі. Ол қасы десеңлар, өзіміз мұшы Қазақстан тұрғатқан кен, өзіміз мәшәді өзіміз әсіқті қошуатқан кен, кішкене бір юбилейне медальдар, медальді шықырайды, шо тәрәтпіз нұқылышыланы маңызып, нұқы о шықамақ, оңай емес кәуір, дизайны қымақ, оны бірек кәртіпек, оны ұсат амақ. Әшкеншінде біз ой үшіп, 30 жыл деген бір чоң үзан әсірге бір әсірде көткен болды. Шыныға біз әсірді қасында медальді бірейді болсына, ештегі болсына берілісінде Ассамблея народы Қазақстанда үшін етіні намеден шықады. Мәдәнет мәркіздің етінен медальді. Ана,
çıkamak mumayemezken, uçatamak mumayemezken. Bırak bu medalini biz medet merkezinde çıkadık, geri otimiz. Bırak hükümette bu znak deyip çıkıldıkken. Znak deyip zana bu planki deydi, o ayınladı da, töpsi planki burunlaştık çıkarttı. Ve bunun ilişkin bu töpsi ikisi, bizdeki kazınki, Kazakistan'daki bir vatkan ordiyalar okşaydı. Şunu biz okştuk, şunu çıkardık. Bunu ara diye usatladı. Ben de bu çıkıp koyanıkken, biz başka ırk oldu, biz pravilin azalarından, biz atılışıp, kilişip, bir yer ara diyen kaldık. Kaçtı desene bu medaller, kim ki berildi o, kim takıldı diyen de, şeyde bir de bir kolak verdiler. Her bir mellimizde, her bir yurtumuzda, melli bizdeki şehre olsun, melli nakiyeler olsun, melli yiğizler olsun, her bir mellimizde özümüzdeki cihit başlama. Şeyde melli yurtlu başkalardan hanım kızlar var. Aslında onun üyede özündeki problemler var. Şular artısı da, aslında melli yurtlarda özleri tızım kıldı. Şu mellide, şu yurtta, özünün hasını koşkan, özünün emkiliğini çeksinde var. İkinci temel şu medeniyet merkezinde bizim yardımını gösterken, mağrıp beretten, tül beretten, en esas yerleşim bu bizdeki Kazakistan'a özlü ümit koşatkalığa şu yasalara verildi, şu medalimizi alalım. Ve şunla biz bugün kuruk kendi ol, bunu beğen bugün spesifikle ben, bu şu medalini birisine, tapşırısına usat kısalla. Hürmetli mimarlar, birinci medal, Mukbulova Venera. Bugün Venera'nın tuğulgan günü yurtnın namıdan gül tak